Ал Таразда жыл басына бері 7 бала көп қабатты үйдің терезесінен құлап кеткен. Олардың бірі қаза болса, қалғандар әр түрлі жарақатпен ауруханаға түсті. Жалпы соңғы 3 жылда мұндай 46 дерек тіркелген. Осыған байланысты төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері күнделікті рейд жүргізуде. Ал қала әкімдігі болса, әлеуметтік жағдайы төмен және көп балалы отбасылардың үйіндегі терезелеріне бұғаттаушы темір орнатпақшы. Бүгінгі таңға дейін бізде 525 көп қабатты үйлер араланып, 15 мыңнан аса жадынамалар таратылды. Үй-ал байланыс операторларымен де бізде келісім шарт бар. Келісім шартқа сәйкес үй-ал операторларына да осындай қауіпсіздік ережелері жіберіліп отырады.